Қанша квадрат? Мен түсінгенім бойынша, бір қабат, иә? Иә, 11 де 18, үйдің размері 200 квадрат. 200 квадрат. Біз басында негізі үй салудан мүлде хабарым болмағаннан кейін, біз басында ана архитектор салғанда ойладым да, мынау кіп кішкентай ғой, мынау сәл сәл созсай десем, Нұреке, мынау кейін үлкен салғаннан кейін үлкен болып кетеді, мен қазір білмей тұрсыз қазір дейді. Кейін салғаннан кейін қайдам, ә, үлкен болып кетті кәдімгідей. Бұны қашан бітіреміз деген ой болып қалды ғой. Бірақ 3 ай деген Бір ай, өте 3 ай аз. деген, иә. Демек, ақшаңызды жинап қойған болып тұрсыз. Иә, енді шынымен де үй өзі үш адамға көмектеседі екен: үйленетін адамға, үй салатын адамға және жолда қалған мүсәпір адамға көмектеседі екен. Сондықтан да ешқандай бір уайымның түгі жоқ. Мен 4 миллион теңгемен бастаған дүниеміз, қарап тұрсаңыздар, ең соңында үй бітті ау деген кезде, жаңа біздің көк дәптер дегеніміз бар, сол көк дәптер дегенді ашып есептесек, 60 миллионға жуық ақша кетіпті, қарап тұрсақ. Бас аяғына дейін? Бас аяғына дейін. Жиһаздарын барлығын есепке Жиһаздардың алғанда? барлығын есепке алғанда.